үшінші сағат 9:00-де болатын панатомға арналған аштабамызға шақырамыз. Шатыстан панатомында 200 алды емдеу ісінің студенттері отыр аударыңызда. Ал мен сәлем кесіп алайық, ұстаздарымыз бен студенттер, өздеріңізді таныстырып өтсеңіздер, сәлем кесіп уақытында. Сәлеметсіздер ма? Менің есімім Жұмабаев. Алтайда жұмыста жауапкершілігі жоғары мәселелерді өзімдегі. Жарайды. Ағайсыңыз өздеріңізді тек айтып бастайсыз. Менің есімім Жұмабаев болады. Науқастарымыз ауырмасын. Сәлеметсіздер ма? Менің есімім Жұмабаев. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сәлеметсіздер ма? Менің есімім Сая болады. Сіздерге бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Сәлеметсіздер ма? Үшін ашықтықта болады. Сіздер өмірде намысты жүре беріңіз. Сәлеметсіздер ме, менің атым Гүлина, сіздер гүлде жинап жүре беріңіз. Сәлеметсіздер ме, менің атым Назым, нәрестелеріңіз көп болсын. Менің есімім Балжан болады, сіздерге байымды бақыт тілеймін. Сәлеметсіздер ме, менің есімім Лина, сіздерге жақсы қалай болыңыздар дедім. Сәлеметсіздер ме, менің атым Динара, бар денсаулықтарыңыз мықты болсын. Молодец. 260 топтың студенттері сіздермен өздерін таныстырып болды, сәлемдесіп. Алдарыңыздағы ұстаздар көп тәжірибесі бар, мол ұстаздарымыз, дәрігерлеріміз отыр. Осы сәтті пайдалана отырып, мен де өзіміздің клиницист ұстаздарымызға, дәрігерлерімізге бір сәлемдесу ретінде, сергіту сәті ретінде бір өлең шумағын жолдап өтейін дедім. Тауға дұрып, тасқа дұрып, сау басым, пенде шіркін кеш ойлайды тәубесін. Дәрігерді жаратқан ғой тәңірім, адамдарға рахымы мол болғасын. Айнымаған адал антпен сертінен, адам үшін еңбек еткен еркімен, дәрігерге құтқар дейміз бір сәтте, жылдар бойы жиған өмір дертінен деп, бүгінгі ұстаздарымызға қошемет көрсетіп. Өздерінің тәжірибесімен Талғар жоғары медициналық колледжіне студенттерге көп жылдық тәжірибесімен бөлісіп, сіздерді үлкен өмір жолына аттануға үлестерін қосып жүр. Ал балалар біздің жаңағы теория сабақтарында үй тапсырмасын біз жоғары тұмсалу жолдары болады. Жоғары тұмсалу жолдарын біз талқылап, анықтамасын айтып, клиникалық формулаларын айтып, толық танысып шыққан болатынбыз. Қазір енді практикалық сабақ болғандықтан біз практикалық сабақта акцентті көбіне уже осы пневмониялардың қандай түрлері бар, олардың бір-бірімен салыстырмау диагностикасы қандай, анықтау әдісі қандай, және де болжам диагноз қоямын дегенше біз ең алдымен салыстырмау диагностиканы жақсы білуіміз керек болжам диагноз қою үшін. Сол себептен біз соған акцент тастап, қазір үй тапсырмасы ретінде инновациялық ойын ретінде бір ойынымызды қосамыз. Қоса, бізге фельдшерді өшірсеңіз. Бізге фельдшерлерге көбіне алғашқы болжам диагноз қою рұқсат етілген. Сол себептен біз жаңа клиникалық пән болғандықтан біз пневмонияның бір-бірінен түрлерін ажырату керекпіз. Алдымен сіздерге түсіндіріп өтейін ойынның барысын. Мына жерде ұяшықтарда бүгінгі студенттер өзі үй тапсырмасы ретінде кез келген ұяшықты таңдап, ұяшықтың астында рентген снимок біз осы уақытқа дейін теория сабағында талқылап, оны үйретіп дайындалып біледі анықтамасын. Бәрін біз анықтамаға тоқталып жатпаймыз, этиологиясына тоқталып жатпаймыз. Тек қана уже пневмонияның қандай түрі рентген снимок беріледі студенттерге, және ситуациялық задачалар беріледі, сол бойынша жауап береміз. Бағалау критерийін мен сабақтың барысында ескертіп қояйын. Кім сабақ айтады десе, обычно бәрі үндемей қалады, иә, уақыттың бәрі сонымен кетеді, кім айтатпен. Қазір біз стикерлер тарату әдісі бойынша сабақтың қорытындысында кімде көп стикер жиналады, сол баланың сабаққа дайындығы көрсетіледі. Яғни мен стикерлерді сіздерге таратамын, кім айтады деп уақытты созбаймын, өздеріңіз үшін стикер жинауларыңыз керек. Бұл, с одной стороны, мотивация және болашақ фельдшерлерді оперативный высоттарға барғанда оперативный обслуживать еткенге тез үйретеді. Логикалық мышление болу керек, оперативность болу керек, жауапкершілік болу керек, және қырағылықты талап етеді. Сол себептен смайлик жинаймыз. Келістік па? Келістік. Аха. Так, кім бастайды сабақты? Жұған, сізден бастайық. Қай ұяшықты таңдайсыз? Мен енді өзім 11-ші ұяшықтан болып тұр. 11-ші ұяшықта рентген снимок берілген екен, иә?
Біз алдын ала снимктарды түсіріп, уже ойынға еңізіп барған болатынбыз. Но қандай снимк біз өтіп қойдық, ә, сабағымызды? Анықтамасы ешнәрсені тоқталмаңыз. Пневмонияның қай түрі? Жалпы пневмония төрт түрі бар. Біз бұл бізде төртінші интерстициалдық пневмония саналады. Иә, оны қайда білдіңіз? Өйткені бізде андай тұрс демалу. Интерстициалдық пневмония деген нәрсе қабынған, неге қарасаңыздар, бұл дегеніміз бүкіл бұлардың тінінің қабыны болып саналады. Сол себепті мен пневмонияны төртінші түрі интерстициалдық пневмония деп өзім танымдым. Иә, дұрыс. Естеріңізге түсіріп кетейікші. Бізде өкпе екі сегменттен тұрады деп айтқан болатынбыз, иә? Оң жақ өкпе, сол жақ өкпе. Оң жақ өкпеде қанша сегмент болады? 10 сегмент. 10 сегмент, сол жақ өкпеде 10 сегмент болады, иә? Біз пневмонияның қай түрі екенін анықтау үшін обследование кезінде зерттеу барысында рентген снимкке қараймыз дедік, иә? Рентген снимкті қалай дұрыс ұстау керек? Науқас қалай терең тыныс алу керек, иә? Снимктің дұрыс жасалғандығы, бұрыс жасалғандығы, оның барлығын мен сіздерге түсіндірген болатын теория сабақта, иә? Сіздер уже снимкке қарап, пневмонияның қай түрі екенін білесіздер, иә? Төрт түрі бар: интерстициалдық пневмония, ошақты, крупозды, сегментті, иә? Осылардың барлығы мына өкпенің анатомиялық міне топографиясына қарап рентген снимктарды жатқа білеміз, иә, уже дұрыс айтты. Дұрыс па келісесіздер ма? Иә, келісеміз. Жұбан, сізге міне бір стикер. Қолыңызда беріңіз. Міне осылай стикер жинаймыз. Келесі Кулина. Кулина, сізден. Мен өзім төртінші жасқа тамамын. Төртті жарайды, төрт. Тоже снимок, иә? Бұл жерде қандай жақынырақ барып көрсеңіз болады? Бұл жердегі иә, сегментті. Иә, өйткені бұл жерде бір емес бірнеше сегментті қамтуы керек. Иә, біз мына жерде міне топографиясында әртүрлі суреттермен көрсетіп қойған. Оң жақ өкпедегі сегмент, сол жақ өкпедегі сегмент. Осындай сегменттердің четкой границасы мен қабынуы рентген снимкте айқын көрінеді, яғни сегментарлы пневмония. Келісеміз ба, группа? Сол жақты сегментті пневмония. Дұрыс, отырыңыз. Келесі стикеріңізді алып кетіңіз. Так, Динара. Жылдам-жылдам жауап береді, кітап болмаса. Оқыған студент сразу жауап береді, иә? 12-ші. Ситуациялық есептейді, иә? Бұл жерде ситуациялық есепте біз алдын ала мына тақтаға есептерді жасырып қойған болатынбыз. Қай суретті аласыз? Рентген, фонендоскоп или жедел жәрдем суреті? Қай сурет? Рентген сурет, иә? Артындағы ситуациялық задача оқи ғой. Науқас 7 жаста, шағымдары жөтел, дене қызуы 38-ге дейін көтерілген, басы ауырған, төс артының күйіне қысылуына шағымданады. Тексергенде бронхтардың екі жағында естілетін тұрақсыз құрғақ және ылғалды сырылдар, өкпе және тамырлар суретінің күшеюі болады. Өкпеде ошақты және инфильтратты өзгерістер жоқ. Ауру басында құрғақ үзіліспен қажырлы түнде күшейетін жөтел 5-6 күннен кейін ылғалды болады. Эпиданамнезінде науқас 2 аптадай суық күнде болған және де анасының айтуы бойынша үйде стресс алған. Сіздің диагнозыңыз қандай? Емі қандай? Иә, бұл жерде жедел бронхит деп ойлаймын. Себебі? Себебі деген бронхтардың екі жағында тұрақсыз дыбыс естілген. Қандай сырылдар? Құрғақ және ылғалды сырылдар. Иә. Ал еміне келетін болсақ, баланың төсек режимі, баланың дене қызуы түскеннен кейін тағайындалады. Оған антибиотиктер тағайындауымыз керек. Бал қосылған шай, таңқурай қосылған шайларды көбірек беруіміз керек және баланың тағамында өсімдіктер болмауы керек, өсімдік майы. Так, антибиотик тағайындамас болды. Не істейміз? Кім айтады? Қай уақытта біз антибиотик тағайындаймыз? Сразу антибиотик тағайындамаймыз деп айтқан болатын, иә, естеріңізде болса. Алдымен не анықтаймыз? Диагностика ретінде антибиотикті тағайындамас бұрын. Қазір дәрігерлердің өте үлкен қателігі, бізде сразу антибиотик емен бастайды, иә, ол дұрыс емес. Апай, мен айта қойшы, біз антибиотик тағайындау үшін бірінші жалпы қан анализ. Әрине, жалпы қан анализіне қараймыз, иә. Жалпы қан анализінде көрсетеді, иә, бізде вирусты ма, бактериялы ма. Егер бізде вирусты этиология болса, біз мүлдем антибиотик тағайындаймыз. Противовирусты, вирусқа қарсы препараттармен ғана шектелеміз, иә. Егер бактериалды инфекция болса ғана біз антибиотик тағайындаймыз. Отырыңыз, тағы қосымша сізге сұрақ. Қақтан білесіз, бактериалды инфекция ма, вирусты инфекция ма? Қан көрсеткішінде не көрсетеді оны?
Это же көрсетеді, я. Сосын бюрс. Это же мы көтеріміз. Тағы кім? Сосын лейкоциттерді қоямыз. Көшеде не болады? Лейкоциттердің жоғарылауы. Лейкоциттердің жоғарылауы. Дұрыс, я? Маладенсі отыра қойыңыз. Дұрыс жауап. Келісесіздер ма? Я бір. Әрине, лейкоциттердің жоғарылауы не деп аталады медицинада? Лейка? Лейкоцитоз деп аталады. Медицинский терминдер көп қосып сөйлеп үйреніңіздер. Жарай ма? Так, келесі. Ерлан? Жарай? Иә. Мен 8 жас қандай деймін? 8 жасқа дейін. Ситуациялық сұрақ. Қай сұрақты таңдайсыз? Мен фельдшерді таңдаймын. Бар балалар. Егер да студент дұрыс жауап бермесе, сіздер қосылуларыңызға болады, иә, сіздерге бір балл. Ситуациялық сет. Науқас 10 жаста, шағында жөтел, тыным тапшылығында фибрилді және дене қызуы, масасыз, ұйқысы бұзылған, аузы мұрнынан көрілген сілекей ағады, өкпе. Өкпе пайда болады. Қарағанда өкпелі жергілікті өзгерісте терінің түсі сұрғылып, бозғылып, дене салмағы төмендеген бұрын асты цианозы қабырға аралық бұғана сүті ойыстарымен ішке тартылу білінеді. Дискуссияда дыбыс қысқарған, туындағанда ошақты қатан дем алу. Ошақты сырылдар оның ішінде көпіршіктерді ылғалуда сырылдар естіледі. Рентгенде оң жақ өкпеде кіші ошақты шекарасына анық емес көлеңкелер көрінеді. Жалпы қан анализінде лейкоциттер саны көбейіп жатады. Ебет анасының айтуы бойынша одан алдын жедел бронхитпен ауырған. Иә. Бірақ емделмеген. Сіздің уже сізге науқас зерттеліп кеп тұр, иә, рентген снимогы дайын, қан анализі дайын. Сіздің уже нақты клиникалық диагноз қандай? Пневмония, сол пневмонияның арасында ошақты. Ошақты, иә. Рентген описаниесінде айтып тұр, иә, ошақты өзгерістер бар. Дұрыс, молодец. Ерлан, сізге. Сізге бір стикер. Хорошо, отырыңыз. Так, келесі жылдамырақ. Жауап берейік. Қылдан жылдам. Кім жауап бермеді, тезірек орныңыздан тұрып жауап берейік. 10-ші ящикте. Обструктивті синдром кезінде қандай алғашқы белгілерді көрсетуі керек? Иә. Бізде жедел жәрдем ең көп кездесетін обструкцияға барасыздар, иә? Ребенокта родада өте көп кездесетін принциптер, иә? Балаға ең алдымен құнарлы тамақтандыруды дұрыс ұсынамыз. Яғни құнарлы тамақтандыру ұсынамыз. Және сұйықтықтары көп болсын деп айтамыз. Яғни сүтке бал қосып берсін, лимон шай берсін деп. Және обструкция. Сіздің еміңіз қандай? Жедел жәрдемнің емі? Алғашқы көмегіңіз туралы сұрап тұрмын мен. Мен студенттерге алдын ала бермеген болатын сұрақтарды қызығырап өтсін деп, иә. Обструкция кезінде не істейміз? Көбіне не болады обструкцияда? Ентігу болады, иә. Ингаляциялар береміз. Егер және қақырық болып жатқан байқасақ, алдын алу ретінде мұқал тендей ұсынсақ болады. Сіздің жедел жәрдемде ең алғашқы көмек жедел жәрдем. Ең алғашқы жаңағы біз подсказдарын жасап қойдым, иә. Баратын болса, бірінші баланы тыныш жағдай сұраймыз. Одан бөлек кеңесі қысқа кейіндерін қозғатамыз. Тазалығын жетілдіреміз. Бронхтық астманың алдын алу үшін біз науқасқа жаңағы эфирлен синтазон, тиризон сияқты препараттарды қолданамыз. Молодец, иә, дұрыс міне. Саяш, сізге бір смайлик. Дұрыс айтады, иә, сіздерде одышканы кетіру үшін эфирлен преднизолон деген бекстарыңызда болады ғой, иә, болады. Келесі жылдан бірақ тоқтап қалыңыз. Сальбутамол дегендер бар, иә. Ситуация. Соңғы есепті ашамын. Жат, жылдамырақ фичерлер, жылдамырақ. Науқастың жастағы бала шағымдары үрімтектер жөтел, дауысы тұрғылық шығады, және шуылы тыныс пайда болуы. Бала мазасы суық тер болады, көбіне қарағанда мұрын ауыз құрышының цианозы дамыған терісі бозарған. Тыныс алу кезінде ауыз төңірегінде көгеру және жайылма цианоза ұласады. Ауыз
Қандай көрсеткіштер ларингитке қойып отырсыз? Әрине, иә, үрген жерде, иә? Иә. Иә. Ерте туған шалатуға. Көмек, алғашқы көмек алғашқы, иә, ема, еламыз таза ауамен қаттыңыз бұна, және де қысып тұрған кейіндерін шешеміз, және де ингаляция арқылыз емейміз. Емейміз. Ларингит, немен дейміз? Оңыз, мен сізге деген смайлик берем, деген. Ойын сабақтың соңында қарай, мен кім қалай жауап берген, мен есімде болады смайликке қарай. Отырыңыздар, келесі, Нұрмұхамед. Мен екінші орысшы. Екіні, қаршы. Қасына бар ғой? Қалай. Иә, ең орысы. Оң жақ, ол жақты бронха пневмония. Жоқ, жоқ. Қандай пневмония? Кім айтады? Айтса, жоғаймыз. Жауап берсеңіз бір бал. Олена, жауап берші? Оң жақты крупозды. Әрине, крупозды пневмония, иә? Ол жақты емес, крупозды. Отыр, келесі. Сізге де, деген, не өтші, не дабойыңызды. Жауапқа қанағаттанады. Мен тост жәрсікен. Я? Сегментті. Я, қайда? Сегментті, үйткені, нажаптарды. Я, жаңа ғана айттығы, сегмент. Келесі, келе ғой, кім әлейді елі ғой? Кім жауап етпеді? Петер бей. А, сізге де бір смайлик, я жаңа. Так, жауап бермегенде, тұраңыз быстыры-быстыры. Алтыншы фиашқа. Алтыншы? Иә. Алтыншы фиашқа. О, күшті е? Елген семік, сіздер ұжы беске айтуларыңыз керек. Мен бұл сыныптан крупозды пневмонияны көріп тұрмын. Бүйтке. Жоқ. Кім айтады? Инфильтрациялы. Жоқ. Жоқ. Ачатады. Бірнеше сегменттер. Интерстициалды, я жұбан интерстициалды деген не ол? Интерстициалды пневмония дегеніз, өзіптар жоларында түрін қабын бұр. Иә. Біз аны көріп тұрып қарасын. Бірнеше сегменттердің жайылған түрі интерстициалды болады, не бізде? Так, келесі тұрмаған студенттер. Балаларда бронхиттерін өтуі кешінде. Иә, қалай өтеді? Балаларда бірінші ауру, дене қызуы көтерілуден және баса ауруына басталады. Бронхиттің пневмониядан бірақ сұрап қойыңызшы, аускультативті айырмашылығын айтыңызшы? Аускультацияда не естеді? Ауруды және тұрақсыз құрғақ сырылдар естеді. Бронхиттер. Бронхиттер. Қандай сырылдар? Жұбан айтам Бронхитте құрғақ сырылдар. Құрғақ сырылдар естіледі, е? Құрғақ сырылдар естіледі. Е, сізге бұған. Молодец. Құрғақ сырылдар естіледі, е? Так, кім жоқ жауап берген? Жетінші жасында. Жетінші жасында. Құрғақ сырылдар пневмонияның клиникалық жағдай ерекшеліктері. Клиникалық ерекшеліктері ең алдымен бірінші жоғары температура. Иә. Ол 39. Құрыққа дейін болады, е? Өте жоғары температура, е? Бір-бір құрауызынан балады. Қандай шағымдар болады? Асаурада әлсіздік болады. Құсады. Жөтелі. Жөтелілерді қақыртқа. Енді көп болады. Жарайды соңғы сұрақ. Қайда емдей соң? Бәкеміз оқу. Қайда емдейм? Үйлі жағдайында қазір кетесі бар? Жоқ. Стационарда дұрсайтады, жауап е? Стационарлық емге жатады, е?
Так, соңғы сұрақ, кім қалды жауап берген? Мен, мен. Так, Гулина? Мен. Кім қалды жауап берген? Назым қалды. Назым, а, хорошо. Давайте, все. Нағыз круп пен жалған круптың айырмашылығы. Иә, нағыз круп пен жалған круптың айырмашылығын сіздер ажыратуларыңыз керек, иә? Дұрыс. Нағыз круптан ол жерде қабынулар өте жоғары болады. Иә, қандай көрініс? Қақырық. Иә, қақырықты болады. Ал жалған крупта ол қақырықсыз болады. Шпатермен аузын ашасыз қана, не көресіздер? Нелердің сүуі болады, жалғанда сүу болмайды. Нағыз круп не істейді? Кім жауап береді? Адышка болады? Нағыз крупта, ал жалған крупта адышка болмайды. Қосарларыңыз бар ма группа? Кім қосады? Беркеле болады. Кім қосады? Лина, қошы? Жалған крупта бізде үй түргенге ұқсас жүрген, дыбыспен жүрет, ал... Әрине? Нағыз крупта дыбыссыз болады, ал жалған крупта дыбыспен болады. Иә. Үй түргенге ұқсас жүрген. Жүрген, дар болды аппаратын, қай крупта? Суға дейін барады жүрген. Нағыз крупта. Хорошо. Так. Үй тапсырмасына жеткілікті баға бердім. Өздеріңіздің дайындықтарыңыз қалай, тура солай жауап бердіңіздер. Келесі біздің жаңа тақырыпқа көшейік. Бүгінгі жаңа тақырыпымыз атопиялық дерматит. Бұл тақырыпты таңдап алған себебіміз, біз жылдың басында ашық сабақтың тақырыбын заранее алдын ала біз бекітіп қоямыз. Соған қатысты біз нозология бойынша осы тақырыпты өтуге тура келіп тұр. Егер сұрақтарыңыз болса, неге өкпе ауруынан кейін өтті деген сұрақ туындамас үшін түсіндіріп өтейін. Атопиялық дерматит теорияда талқыладық, бұл қандай дерматит? Қандай ауру бұл? Аллергия. Иә, қандай ауру? Теорияда біз айтып қойдық, өттік. Атопиялық дерматит деген бұл аллергиялық ауру болып саналады. Аллергиялық қабыну ауруы терінің. Қайын жастарда жиі кездеседі? Бұл жаңа туған балаларда, оған бөлек тұрған 1-3 жас аралығында балалар жиі кездеседі. Өте жиі кездесетін 3 жасқа дейінгі балаларда, иә? Отырыңыз, не себепті өте жиі кездеседі? Қалай ойлайсыздар? Осы жас кезеңнің ерекшелігі неде? Анасының дұрыс тамақтануы. Әрине, анасының дұрыс тамақтануы, сүтпен емізген кезде өте тәтті шайлар ішу, тәтті тағамдарды жеу, ситрустар, балада генетикалық бейімділікпен шығуы мүмкін, осы генетикалық бейімділікпен болған балаға ситрусты тағамдарды қосу, қосымша тамақты қосқан кезде дұрыс емес тамақтандыру, құрғақ сүт өнімдерін ерте бастан қосу. Дұрыс келсесіздер ма? Аллергияға бейімділігі бар тұқым қуалаушылықпен беріледі деп айттық қой. Ерте көптеген жаңа қазір аптекаларда бізде сатылады ғой, кремдер, масалар, майлар, осындай аллергияға бейім балаларға не істеу? Ерте бастан қолдану, сайтта аударып отырмыз. Атопиялық дерматитке анықтама береміз, сіздер де теорияда өтіп кеттік оның барлығын, ары қарай сайтта аудара беріңіз. Бұл жаңа анықтама берген бойынша терінің созылмалы ауруы. Көбінесе генетикалық жағдайда тұқым қуалайды. Ерте жастағы балаларда атопиялық дерматит диагнозы қойылса, өсе келе ол экземаға айналады. Экзема деген диагноз айналады. Ары қарай өте беріңіз. Так, терінің өзгерістеріне тағы келесі слайд. Мына теріне қарасаңыздар, эпидермис қабатында көптеген бөртпелер қышу сезімімен қатар жүретін бөртпелерден пайда болады. Бұл жерде біз алғашқы келесі слайдты көрсетіңіз. Сразу гормональды ем бастауға болмайды балалар, себебі біздің терінің құрылымын бұзамыз. Осындай жағдайда кезде бізде ең алдымен жаңағы көптеген шөп тұмбаларымен емдейміз. Балалардың ең бірінші емі гипоаллергенді диета. Біз алдымен дұрыс тамақтануына коррекция жасауымыз керек. Анасы не ішеді, не жейді, не жағады. Мынандай жағдайда көбіне сразу гормональды маздармен бастайды. Бұл дұрыс емес, себеп терінің құрылымы жаңа нәзік болып келеді. Эпидермис қабаты. Келесі. Үш кезеңі болады, кезеңдеріне назар аударыңыз. Ең алғашқы кезеңде баланың бірінші бетті аймақтарынан басталады. Сүйектердің кезеңдері, қарап отырсаңыздар. Толығымен екінші кезеңде уже қышу сезімі пайда болады. Үшінші кезеңдеріне ауысқан кезде уже денесіне сүйектердің ұлғайып жайылған түрлерін көресіздер. Келесі слайд.
На денесіне жайылған сыйптар мынандай түрде өтеді. Кішкентай балаларды көріп тұрсыздар ма? Ондай балаларды біз үй жағдайында қалдырмаймыз. Міндетті түрде стационарға жеткізулеріміз керек. Себебі балаларда көбіне ұшу сезімінің әсерінен жалпы жағдайы нашарлап кетеді. Иә, диагностикасында бұл тері ауруларын емдейтін аллерголог дәрігерлермен бірге ем бастайды. Иә, көбіне мына тағамдарды алдыңғы слайдқа көшіңіз қайтадан. Мына тағамдардан шектейміз, иә балалар, иә, цитрустардан. Шөптерге аллергия болуы мүмкін, иә, бұндай бейімділік бар балаларда. Тәттіге аллергия болуы мүмкін. Ауа райынан шөп. Иә, келесі сезон. Иә. Келесі слайдты аша ғой. Біз мынандай адвантан деген майды алып жаға салғанда ол тез реакция беріп қайтады, бірақ бұл дұрыс емес. Себебі синдром отмены деген бізде реакция болады. Резко гормональный препараттарды қолданған кезде алғашқы кезде ол тап-таза болып теріні тазартады, бірақ келесі уже жағдайда қайталанған кезде ол препарат бізге әсер етпей қалады. Сол себептен тез арада бірінші очередте гормональный препаратты жазған дәрігерден қорқыңыздар, иә. Ол бізде ең қауіпті емнің түрі, иә. Алдымен біз гипоаллергенді тамағын коррекция жасаймыз, үйде шөп жағдайында жуындырамыз, таза ауада жиі сергітеміз, иә. Денесіне ХБ киімдер, иә, мақтадан жасалған киімдерді кидіреміз, синтетикалық киімдерді барлығын алып тастаймыз, иә. Аха. Енді осы тақырыпты біз теория сабағында жақсылап анықтама беріп талқылаған болатынбыз, иә. Әртүрлі біздің сабағымыз жұқпалы аурулармен, қан ауруларында да кездесетін сыйптар бар, жұқпалы тері ауруларында кездесетін сыйптар бар, тәттіге шығатын сыйптар бар. Әртүрлі сыйптармен, вирустық жұқпалар кезінде шығатын сыйптармен біз салыстырмалы диагностика ретінде қазір сіздерге бір ойын ойнатамын. Себебі сіздер теориядан бұл сабақты өткен болатынбыз, мен сіздерге көрсеткен болатынмын қай ауруларда қандай сип екенін, иә, таныстырып. Енді сіздердің білім деңгейлеріңізді қазір қорытындылап бекітіп тексеріп көрейін. Қазіргі ойынымыз салыстырмалы диагностика ойыны, иә. Қазір бірнеше сиптарды алдарыңызға қоямын, бөтпелерді, иә. Сол бойынша сіздер диагностикалауды жасау керексіздер. Сіздерге диагностика не үшін керек? Фельдшерлер? Емес, сіздер любой сыртқа бірінші фельдшерлер шақырады, иә. Хоть цитрус ішесін, хоть лекарство, дәріге, дәрмекке аллергия болсын, бірінші фельдшерлер шақырады. Фельдшерлердің қателігі үнемі сыйптарды шатастырады, иә. Жаңағы тері ауруларында шығатын сыйппен жұқпалы ауру кезінде, иә, корь, қызамық кезінде, иә, қызылша кезінде сыйптарды тағамдық аллергияға сыйптармен шатастырып жатасыздар, иә. Мен бірақ сабақ барысында теорияда сіздерге түсіндірген болатын, тақтаға сызып тұрып, иә, жұқпалы сыйптар мен тері аурулардың сыйптарының айырмашылығын, иә. Қазір сіздердің білім деңгейлеріңізді көрейміз, қаншалықты түсінгендеріңізді. Осы ойынды бастайықшы. Кім бастайды? Кім смайлик көп жинағысы келіп отыр? Мына суретте тынышталамыз. Мына суретте атопиялық дерматиттің сыйпы қайсы деп сұрақ қойды. Кірдегі жауап бермеймін деп тұрмын. Неге? Неге? Тағы бір түсіндіріп айтып өтіп кеттіңіз. Бөлкелер жайып шыққан, баланың арқасына қарап барып көрініп тұр, қарасаңыздар. Иә, иә. Қалған сыйптарды сипаттама бермеңіз, иә? Хорошо. Басыңыз ғана. Көрейік. Молодец, иә. Дұрыс жауап. Так, келесі. Так, тоқтатқан, давай. Рет ретімізге жауап берген дейді, иә. Сіз. Цитрусқа аллергия қалай шығады балаларда? Қараймыз. Жауап бермейміз, тыныш. Иә, а жауабы. Тыныш, тыныш, тыныш. Аны белгілейміз. Тыныш. Цитрусқа ол емес дейді, иә. Иә. Бадамы бар. Ол жауабы, иә. Балаларда тәттіге цитрустарға аллергия болғанда қандай сип шығады? Қызылша дейді. Температура көтерілген. Белгілеңізші, көрейік. Вирус. Тыныш. Молодец. Неге? Себебі қызылшаның сыйптарымен қосымша температурамен жүреді, иә. Молодец. Так, келесі. Кеман. Көрейік, иә. Егер дұрыс жауап бермесе, сіздердің көмектеріңізге жүгінеміз, иә, әрине. кез келген
Плюс 200 балл. Молодец. Сейчас, спрашивай. Так. Балалардағы не естейді? Бүгінгі қатысы? Тұрыш. Бал орны. Бұл жауабы? Айтсалам.
Мен айтсам мам апай. Апай, мен айтайыншы. Апай. Мен жауап берейін. Так, сіз жауап беріңіз, сіз жауап беріңіз. Айдай не. Так, енді сіз жауап беріңіз. Алмасамыз. Соңғы сұрақ, сіз қалдыңыз қашты. Витилиго. Витилиго ауру қандай болады? Витилиго ауру, а? Әрине, бұл иә, беттерінде, қолдағы арасында, денесіне витилиго ауру, иә. Так, өрпеле түсіндік ба? Ұстаймын өріс па? Түсіндік, иә? Сұрақ бар ма? Жоқ. Сұрақ, өз қа барсаңыздар, тез анықтай аласыздар ғой? Иә. Маланцы. Арғарай, тұрғамышын ұстамыз. Келесі біз қорытындылап жерек, себебі студенттердің өзіндік жұмысын сіздердің комментарияларыңыздан кейін қалдырайын, е? Сөйтіп сабағымызды қорытындылайын, е? Келесі ойыңызды қосыңыз. Енді жүзден жүріп деген ойын, е? Осы араларыңыздағы кім алда келе жатыр? Бүгінгі өткен тақырып бойынша жүзден жүріп ойын қосайық. Жүзден жүріп ойын қосамыз. Ойынға барлық адам қатыссын. Ойынға ссылка бар, телефон жеріп қойдыңыз, сіздерге телефонмен кіреміз. Енді осы ойын барысында кім алға келе жатқаны бізде компьютерден көрініп тұрады. Біз өзіміздің ұстаздарымызға сергіту сәті ретінде Мадиярдың дайындаған күйі бар екен, е? Ұстаздарға арнаған өзі сергіту сәтінде, пока біздің балаларымыз жүзден жүріп ойын ойнағанша өзінің музыкалық сергіту сәлемдемесі бар екен, соны орнап беруіне рұқсат беріңіздер. Орындықты ала ғой, Мадияр? Экраннан чуть алысып отыр, иә, потому что біз кім алда келе жатқанын бақылаймыз, иә. Ал ссылкамен кіреміз, толық барлығымыз, кіріңіздер. Қазір жібердіңіз ба? Қазір жібердіңіз. Түкенімізді бастаймыз, иә? Сіздерге нобыса тілендейсің, әліпсе кейбір Thank you.
ойын жалғастырайық. Оны стопқа қойып тұрыңыздар. Қазір өзіңіздің жұмыс кезінде дұрыстарыңыз қайтадан сылқа жіберіп ойнаймыз ол ойынды. Так, келесі ойынға кім шығады? Екі команда, бір команда, екі командадан бір-бір студент шықсыншы. Бір-бір студенттен шықсын. Самол, де. Жұбан, сен жоқ, Нұрмұхамед шықсыншы. Нұрмұхамед жоқ, ол пассивный ол. Сіз шығыңыз, иә. Сіз шығыңыз. Жаңағы нелеріңіз қайда қарып? Мына жерде қазір екі топқа бөлінгеніне қараңыздар. Вирустық пен аллергиялықты уже бөліп саласыздар. Клиникалық белгілерін қарашы. Топтың намысын қорғаңыздар, қане быстыры, жылдамдыққа, уақытқа. Кулина, уақыт топ қойыңызшы. Ага. Бастай беріңіз, ал, бастай беріңіздер. Жылдам, жылдам, жылдам. Көмектесек болмайды? Сізге клиникалық, сізге вирустық. Нұрмұхамед. Аллергиялық. Ана аллергиялық. Аллергиялық сіздерге вирустық, иә. Әркім өзінің клиникалық белгілерін тауып алсын. Корзинасына салынатын, иә. Бұл басталды. Бастай. Бастаймыз, иә. Все бірмейді. Шатаспаймыз, бір-біріміздікін алмаймыз, иә. Кім болды, мен болдым деп айтсын. Болдыңыз ба? А, өзіңізді қорғап шығыңыз. Бәрі қатып қалдым. Айта ғой. А, оқып шықсаңызшы. Оқып сау болып тұрасыз ғой. Аллергиялық клиникалық көріністеріне оған бульбульсов, бульбульсофон дәрісі. Клиникалықта. Барлық денеге бөрпелердің шығуы. Сосын бөртпенің жақын тым тығыз орналасуы жатады. Сосын ұйқысыздық, сосын мазасыздық. Және бөртпелердің бір мезгілде пайда болып жатады. Бірінші сатыда. Сіздің жауабыңыз. Сіздің жауабыңыз. Вирустық бөртпелердің ашық орналасуы. Иә. Тағы. Бөртпелердің этаппен пайда болуы. Вируста этаппен пайда болу дейді, келісесіздер ма? Дұрыс, иә. Дұрыс, иә. Вирустық бөртпелерді этапмыз болады, иә? Ары қарай. Жоғарғы қызба. Жоғарғы қызба, иә. Дұрыс. Тағы. Енді қалған сұрақтар жұбаны оқып шығыңызшы. Кім өзінің жауабын қалдырып кетті? Табиеттің жоғалуы, табиеттің жоғалуы болмайды деген деді. Қаңыз, стикерді. Бас айналу болмайды. Қышу аллергиясы негізі. Әрине. Қышу аллергияға жатады, иә? Сізде бір сұрақ қалып кетті, дұрыс жауап, иә? Терінің қызаруы аллергия. Тоже, иә. Қалып кетті, иә. Аяқ қолын қақсау болмайды бұл. Сөйлеймін. Қанысын көтеру болмайды, жөтек болмайды. Тамақ жоқ болмайды. Иә. Яғни бізде Нұрмұхамедтің үш жауабы қате деген сөз, иә? Екі. Иә, үш жауабы қате. Келісесіздер ме? Иә. Рахмет сіздерге. Енді бізді сабағымызды қорытындылай келе, 206-шы топтың атынан Жұбанның өзінің ұстаздарға деген ыстық сәлем, иә. Лебізі. Лебізі бар екен. Жұбан. Құрметті ұстаздар, осы бір өлең шумақтар сіздерге арнаймын басшыларыңызға. Мұғалімдер деген өлеңді алып алыңыздар. Мұғалімдер. Мұғалімдер ұстазаттан сәрен. Жандар солар білім үшін жасалған. Жандар солар қыркүйегінде көш түзіп, төл мейрамын қуанышпен қарсы алған. Мұғалімдер, тәлім қаным сөздері, сол арқылы келешекті көздеді. Мамандығы мәртебелі болса да, кішіктікпен өмір сүрген өздері. Мұғалімдер, шәкірттегі оттарман, сонысымен кеуделерді жатталған, үздіктерін ол жолға шығарып, ал өздері қарапайым боп қалған. Мұғалімдер, білімге асқақ кенелген, шәкірт кеуде солар қылы еленген, бей-белесе ән салса олар өнерпаз, тұла бойын кендіртпеген өнерден. Мұғалімдер, еңбекпенен күн өткерген, сырлас жаны күзі қысы көктеммен, мұны бірде ару деуге лайық көпшілігі нәзік жандар боп келген. Мұғалімдер, дақ түсірмес сенімге, ұстаз болып қалар мәңгі көңілде, жандар олар шәкірттегі озық болсын деп өз бірлігін ұмытатын өмірде. Мұғалімдер, жас шыбыққа сенген үшін,
Солар үшін мұна өлерге келгенсің, сондықтан да жаңа ғасыр отанның тілегі де сіздерсіздер. Рахмет сіздерге. Үзіске бара тұрсаңыздар, қайт келгенкен өзімді жұмыспен ағарай ойындарымызды жалыстырамыз сабағыңыздар. Үзіп жасақта, сен жаға ұлыңыздар.